Достар. Сәлем, достар, қалайсыздар? Біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Иә, бүгін біздің каналда жаңа видео. Біз 24 сағат бойы заправкалерде тамақтанатын боламыз. Міне, түн түнімен ғой, достар, азанға дейін біз заправкалардан тамақтанатын боламыз. Қазір сағат түн уже, қараңыздар. Жан жақтың бәрі қараңғы. Міне, Синойлға келіп тоқтадық бірінші. Қазір ішіне қарай кіретін боламыз. Кеттік. Мама, келдім. Иә. Біз ненің ішіне кірдік. Заказ алайын деп жатыр. Чипсидан бастаймыз. Чипси, чипси мына жақта екен, қыздар. Чипси. Фан. Мам, келеске. Мынандай жер. Мама, сүйыққа беріледі. Осындай аласыңдар ма? Иә. Давай осылай. Сондай На алыңдар. келеске. Қандай? Сосын, достар, мынандай екен, мынандай акция болып жатыр екен, мынандай несімен. Кириешкимен чипси осындай аламыз. Су аламыз. Келеске жоғын аласың. Енді өздерің ғой соны таңдап отқан, қыздар, соны алсаңдаршы енді. Өздерің таңдағандарың ғой. Еще мынандай арахис. Мынандай арахис алып алсаңыз, мындай арахис алып. Жүр, кеттік енді, су алайық. Су аламыз, иә. Су алып жатырмыз. Коладан, Айша, кола алшы, кола. Кола. Кола алдым, иә, кола ал. Тағы бір без газа бір су алыңыздаршы. Мынандай. Жоқ, оны іше алмай қаламыз ғой. Осы макси чай аласыңдар ма? Или андай не ма? Соскасымен не, детский сулар аласың ба? Детский алам. Мама, мама, чай. Жоқ, үлкен бір макси чай ал. Кішкене. Ондар енді сіз бір макси чай ал. Больше үлкен макси чай ал. Иә. О, арбуза бар екен, мама. Мындай бір пакет зат алып алдық, иә. Шығамыз қазір. Бір заправкадан шықтық қазір. Сосын тағы да жол жөнекей заправкалар көретін боламыз. Достар, қараңыздар, біз күшік алып бара жатырмыз. Қазір Айшаның бір подписчигіне беретін боламыз. Айша мен Айлиннің осыны қазір апарып береміз. Қараңыздар, күшті күшік. Айша апарып табыстап беретін болады. Түсіріп көрсетеміз оны сіздерге, иә? Мамаға қарап. Иә. Достар, уже машинаға отырып, қыздар ашып жатыр жаңағы акция несін, кириешки мен чипсиін. Бұдан кейін тағы да бір заправкаға тоқтайтын болатын. Иә. Осыдан кейін тағы бір заправкаға тоқтап, тағы да бір заттар алатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ал, достар, біз Таразға келдік. Қазір енді Тараздың заправкасына тоқтайтын боламыз. Тараз. Бізбен бірге болыңыздар. Міне, достар, Таразда Қазақ Ойлға келдік. Қазақ Ойл бола ма? Заправка, иә. Мына Дала Маркет дегеніне кіреміз қазір. Машинаға бензин құямыз и өзімізге де бензин құямыз десең. Бас түсіп алайық машинадан. Бізбен бірге болыңыздар, достар. Кірдік ішіне. Саламатсыз ба? 92-ден полный бак. Не аласың? Қайсы? Мынау. Мармелад. Иә. Осы біреу үшеуіне жетеді, иә. Мама, носи. Соны алдық қой, мынандай алдық қой, кеше мынандай алдық қой мен. Мына мама. Иә, ол да сондай ғой. Ал, достар, біз мынандай нәрселер алдық. Жаңа ана жерде жөнін сұрамай қалдық қой. M&M's алдық. Агушаның суын, Сникерс, мына бір шоколад алдық. И еще тағы кән мармеладтарынан мармелад алды, мынандай чупа чупс мармелад. Еще ана жасыл M&M's-тарын кән көрсетсей, қызым. Айшада. Ашып жатсыңдар ма уже? Қандай екен ол? Күшті. Эксклюзивный. Кән, маған біреуін берші, көрейін. Еще мынандай болады екен. Жасыл. Тек осындай жасыл түс па или әртүрлі түс па? Қандай қандай түстер бар екен? Айша, көрсетші. Тағы берші, тағы да бір түсін берші, басқаша. Қара. Берші маған, кәне. Қара түс бар. И оранжевый. Мындай түстер бар екен, қазір жеп көрейін мен де. Мама, мына оранжевый. Мына не екен ғой, достар? Апельсиннің дәмі шығады екен, күшті екен, жасылы. Ал, достар, бізбен бірге болыңыздар. Ал, достар, біз тағы да заправкаға келдік. Бұл қай жердегі заправка екенін айтайық па сіздерге? Алматыдағы заправка, Алматының заправкасына келдік. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір кіріп бара жатырмыз ішке қарай. Не ол? Ана құс, бүркіт ұшып жүр ана. Жүріңдер, қыздар, кеттік заправкаға. Бәрінің шаштары жалбырап, алышып кеткен. Не аламыз? Ал, не алайық та? Мынандай бір пирожки мирожки деген сияқтылар алайық та. Мынандай нәрселердің бәрін жедік қой. Саламатсыз ба? Самса бар екен, қыздар. Мен самса алмаймын. Мына жақта мынандай нәрселер, сосиска в тесте бар екен. Қаншадан? Мынандай пончик бар екен. Пончик аласыңдар ма? Мам. Үш киндер алмаймыз. Киндер алып жатыр қыздар. Қашан сен қандай киндер алдың? Кетейік. Мама, өтек бар. Айлин, сен алып қойдың ғой киндер. Иә, ол бағана сымен алып қойды. Иә. Көрсет. Айлиннің киндерінен қандай ойыншық шықты? Айлин, көрсетші. На. Мынандай ойыншық шықты Айлиннің киндерінен. Бірақ Мына жерде кофелер бар екен, иә. Киндерларын қазір ашып көрсетеді. Айлиндікіне. Опа, шық, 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 шық. Иә, шықшы. Мама, мына жақта киви бар екен да, сол алсақ та бүкіл. Киндер алып шықты. Мама, киви алдым. Достар, Кәусардың киндерінен мынандай күшік шықты. Мен не бар екенін білмеймін. Айшанікін әлі ашқан жоқпыз. Ана жерде. Ана жақта еще бір пакет. Былай тұр, Айлин, Айша, бір пакет мындай алғандарымыз тұр. Ал, достар, біздің 24 сағат заправкадан тамақтанамыз деген челленджіміз аяқталды. Шымкенттің заправкасынан, Тараздың заправкасынан, Қордайдың заправкасынан и Алматының заправкасынан тамақтар алдық, иә? Иә. Күшті болды ма, ұнады ма? Мам, қарады. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Кашане, пока демейсің ба, не? Шоколадын жеп, қолы бос емес, иә. Мультфильмде күшік қол, иә. Иә. Как что dedi. А, Осының мультикін мен көремін. Ал, достар, сау болыңыздар.